Шығармашылық күні облыс орталығында да атап өтілді. Палитра Синегория шығармашылық бірлестігі балаларға ашық сабақ өткізді. Іс-шара аясында балалар матадан түрлі ойыншықтар жасауды үйренді. Сегодня мы с детками в рамках программы «Артспорт». Бүгін «Артспорт» бағдарламасы аясында балалармен бірге түрлі ойыншықтарды тіктік. Осы жерге келгендерін барлығына тігу үйреттім. Бұл ойыншықтармен балғындар ойнап қана қоймай, үнемі өзімен бірге алып жүреді. Тіпті үлкен аға апаларына сыйға береді. Артспорт бағдарламасы екінші жыл қатарынан жүзеге асып отыр. Онда жүзден астам бала қоғамдық бірлестікте оқудан өтті. Серік Әлібей шамамен екі жыл бойы қолөнермен айналысады. Я хожу на карате и на рукоделие. Мен карате және қолөнер үйірмесіне қатысамын. Екіншісінде түрлі ойыншықтарды тігумен айналысамыз. Мысалы, мына ойыншықты өз қолыммен жасадым. Оның атын Алекс деп қойдым. Нағыз шыдамдылық пен төзімділікті талап ететін бұл өнер екінің бірінің қолынан келе бермесі анық. Салтанат Сәрсенбайқызы, Рахат Салиев, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.